Нигерияда Атышулы Боко Харам радикалды ұйымы Дамас қаласында тағы 500-ге жуық бейбіт тұрғынды тұтқынға алды. Олардың көбі жас қыздар мен балалар. Бұл қаланы таяуда ғана Нигерия мен Шад әскерлері лаңкестерден азат еткен еді. Бөгерлердің айтуынша қаншерлер 50 адамды өлтірген. Бұған дейінде 70 адамды бақилық еткен. Айта кетейік, бұл Боко Харам қаншерлерінің алғашқы адам ұрлауы емес. Өткен жылда лаңкестер 300-дей оқушы қызды тұтқында жасырып ұстады. Олардың санаулысы ғана үйіне оралса, өзгесінің өлі тірісі әлі күнге дейін беймәлім. Атышулы топ елде батыстық білім мен құндылықтарға қарсы күресуді, сондай-ақ елде шариғат заңдарына негізделген халифат үлгісіндегі ислам мемлекетін құруды өзінің басты мақсат деп біледі.